Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар, құрметті талапкерлер, біздің биылғы Жаркент жоғары гуманитарлық техникалық колледжіне қош келдіңіздер. Енді мен сіздерге биылғы техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру бағдарламаларын іске асыратын білім беру ұйымдарында оқуға қабылдаудың үлгілік қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің 2018 жылғы бұйрығында, яғни 18 қазандағы шыққан 578 бұйрығына жаңағы өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп отыр. Бұл жерде 4.1 тармақта карантин жағдайларында әлеуметтік, табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларда түсу емтихандары жүргізілмейді. Яғни сіздерге толығырақ нақты айтып кететін болсам, сіздердің мамандықтарыңыз 01-03-000 дене тәрбиесі және спорт мамандығы, 01-03-023 дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі біліктілігі бойынша сіздер өз құжаттарыңызды бізге тапсырдыңыздар. Қазіргі жағдайда тағы да қосымша қабылдау жүргізіліп жатыр. Енді осы жерде сіздерде барлықтарыңызда сұрақ болуы мүмкін. Мына бірінші жағдайда аттестаттың балы қалай есептеліп жатыр. Бұл жерде бір міндетті пән, екі бейіндік пән алынады. Яғни сіздердің бірінші міндетті пәндеріңіз қазақ тілі, екінші бейіндік пәндеріңіз биология, ал үшінші бейіндік пән ол сіздердің спорттық жетістіктегі портфолиоларыңыз. Бұл портфолио бойынша мен сіздерге толығырақ айтатын болсам, ол жердегі спорттық жетістіктегі грамоталарыңыз 2017, 2018, 2019 және 2020 жылдағы, яғни 2017 мен 2020 жылдағы аралықтағы жетістіктеріміз есептеледі. Және бұл жерде біз комиссия құрамы хаттамасын жазып, бекіттік, яғни жаңағы өлшем бірлігі бойынша аудандық марапатқа 1 балл, облыстыққа 2 балл, республикалыққа 3 балл, халықаралық деңгейдегі марапатқа 4 балл қосылады. Сонымен қатар бізге жаңағы грек, рим күресінен және Қазақстан Республикасының бокс спорт шеберлігіне үміткерлер, бірнеше үміткер балалар бізге өздерінің куәліктерін ұсынып отыр. Яғни бұл жерде республикалық деңгейде 4 балл, аудандық деңгейде 1 балл, облыстық деңгейде 3 балл қосылады. Міне осы сіздердің жетістіктеріңіз үшінші бейіндік пәнге есептеліп, жаңағы қазақ тілі, биология, спорттық жетістіктің балымен осындай жалпы ортақ балл сіздерде шығарылып, сіздер конкурсқа жіберілесіздер. Енді құрметті талапкерлер, біз міне комиссия мүшелері қарап жатырмыз. Көп балаларда жаңағы 2014, 2013, 2015, 2016 жылғы марапаттарыңызды өткізгенсіздер. Біз жеке-жеке сіздерге звондап ескертіп те жатырмыз. Яғни жарамсыз деген қолхат беріледі, ол жарамсыз деп табылып отыр. Сіздерге осындай нелерді бүгін ашық түрде сұрақтарымызды қойып, сіздерге осындай дүниелерді түсіндіріп кетеміз деп ойлап отырмыз. Сіздер тараптарыңызда қандай сұрақтар бар осы қабылдау жөнінде? Өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Немесе қазір чатқа жазыңыздар, қандай сұрақ қоясыздар? Талапкерлер, ата-аналар. Және бұл жерде мектепшілік грамота жарамайды. Саламатсыз ба, бізде бір сұрақ бар еді. Бұдан кейін собеседование деген бола ма? Или осыдан кейін бірден осы нәтижелермен қорытылып шығарыла ма? Собеседование деген бізде болмайды. Бұл жерде сіздерде шығармашылық емтихан тұр ғой. Собеседование басқа мамандықтарда. Осымен біз 27-сі күні, 20-сы мен 27-ші осы аралықта біз шығармашылық емтиханды шығарамыз. 27-сі күні сіздердің қорытындыларыңыз шығады, конкурс шығады. 27-сі күні. Қайдан білсек болады? Біз оны жаңағы өзіміздің сайтқа саламыз және қосымша тағы да ақпарат береміз.
Инстаграмға шығамыз, сіздердің балдарыңызды саламыз, міндетті түрде. Жақсы, рахмет сізге. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Бізде мысалы отыр, мысалы аттестаты жақсы балалар отыр. 5, 4 алған балалар үшін. Мысалы Қашағанов Ернар деген бала бар. Әбдімомын Аян деген, жоқ, Әбдіғалиұлы Бақтияр деген бала бар. 5, бірақ мүлде жетістігі жоқ. Мына жерде қазір айтып кетейін. Содан кейін Қашаған Ернар деген бала бар. 4 аттестатының балы, бірақ 3-ші бейімдік неге жетістігі болмай отыр. Одан кейін Мақсұт Жігер деген бала бар. Ғабитұлы, ол да 4, бірақ 3-ші бейімдік пәні 0 болып тұр. Сонда ол кісілердің балы төмен түсіп кетіп отыр. Және біз сіздерге жеке-жеке звондап айттық, грамоталарыңыз болса, жетістіктеріңіз болса, облыстық, республикалық деңгейде алып келіңіздер дедік. Тағы да бір келеңсіз жағдайларда болып жатыр, ата-аналар біз ол грамоталарымыздың бәрі тіркеледі, комиссияда қаралады. Сондықтан мүмкіндіктеріңізше грамотаның негізгі жаңағы түп нұсқасын әкелулеріңізді сіздерден сұраймыз. Мына түзетілген, фамилия түзетілген, оны түзеп қайтадан сканер жасалған грамоталар, олар жарамайды. Мүмкіндігінше түп нұсқасын әкеп өткізіңіздер. Тағы қандай сұрақ қоясыздар, құрметті ата-аналар, талапкерлер? Содан кейін тағы да айтайық, мынау сіздердің биылғы жыл оқуға түссеңіздер, тағы біз хабарланып айтылады. Мына карантиндік жағдайда естіп жатсыздар. 1 ай сіздер колледжде оқисыздар, мүмкін оқымауыңыз да мүмкін. Сондықтан барлық балада міндетті түрде ноутбук, компьютер болу керек, үйде интернет қосылу керек. Мен енді ойлаймын, біздің колледжге жаңағы осы жетістігі бар балалармен біз сентябрьде бірге қауышамыз деп. Ал егер жаңағы жетістігі 4, бірақ 5 боп біздің конкурстан, осы факультеттен конкурстан өтпей қалған балалар, бірінші дене шынықтыру болады. Басқа мамандықтарға келіп, конкурс бітті жақсы балмен тұрған келесі мамандыққа тапсырамыз десеңіздер, мүмкіндіктеріңіз бар. Өтінішті келіп, қолхат, сіздерге қолхат берілді ғой, сол қолхатпен келіп қайтадан өтініш жазасыздар. Ал енді құрметті талапкерлер, бізде Инстаграм желісі және осы Zoom-да, одан кейін WhatsApp-тан сіздерге осы мамандыққа ғана арналған біз чат ашып қойдық. Тағы да сұрақтарыңыз болса, сол чатқа жазыңыздар. Біз сіздерге жауап беруге дайынбыз. Бүгінгі уақыт аяқталып баратыр. Бар ма сұрақтарыңыз? Талапкерлер, ата-аналар. Онда бәрі түсінікті болса, біз сіздермен бүгінгі кездесу уақытымызды аяқтаймыз. Сұрақтарыңызды қойып, ден қойып тыңдағандарыңызға, назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.